Сонымен Сарыарқа және Бейбарыс арасындағы елеулі сәттерге көз жүгіртіп өтейік. Алғашқы минуттан Сарыарқа жігіттері өте белсенді болды және жылдам гол соға білді. Бірінші кезең Константин Пальмтак, Кузьменко екеуі нәтижелі пас берді, ал голдың авторы Артемий Грязев болатын. Ақпалында қар басқан сәт және осылайша бүгінгі кездесуде есепті ашып Сарыарқаны алға шығарған сәт еді. Бұдан кейін Бейбарыс ойыншылары әлбетте таразы басын теңестіру үшін барын салды. Жанталаса алға қарай ұмтылды. Сондай бір сәттердің бірінде мінекей өте әдемі гол соққан болатын. Пиниди нәтижелі пас және Максим Кунишников таразы басын теңестірді. Есеп 1-1 болды. Бұл жерде Микушин шайбаның бағытын бағамдай алмады. Және таразы басын Бейбарыс ойыншылары теңестіріп кеткен еді. Бұдан кейін де екпіндерін күшейтті. Бейбарыс барынша шабуылдады. Сондай сәттердің бірі Василий Москалев Александровтың көмегінен кейін, Степан Александровтың нәтижелі пасынан кейін есепті 1-2 жеткізді. Бұл енді Бейбарыстың жүйелі ұйымдастырған шабуылдарының нәтижесі. Міне қайталап көрейік. Бұл жерде расымен де қорғаныстағы жігіттерге айтар сын пікір болатын шығар енді бапкер тарапынан. Тағы да бір қайталап көрдік. Соған гол Микушин қайтара алмады. Сондай-ақ Сарыарқада таразы басын есепті қысқарту үшін барын салды. Жанталаса өнер көрсетті. Жалпы екінші кезеңде Евгений Каролинский соққан жалғыз гол ғана болды. Одан кейін көпке дейін есеп өзгермеді. Үшінші кезең алма-кезек шабуылдар және Сарыарқа ойыншылары әлбетте барын салды есепті қысқарту үшін. Және екі команда тарапында осындай қақтығыстар, күшті әдістер көп қолдана білді. Бұл енді бүгінгі кездесуде Сарыарқа артық құрамда Кузьменко нәтижелі пас берген. Дмитрий Столов алыстан, яғни көп жоқтан сәл ғана асып барып есепті 2-3 жеткізген болатын. Қақпашы қауіпті метін қайтара алмады. Дегенмен бұдан кейін де Сарыарқа ойыншылары әлбетте соңғы минуттарда жанталаса өнер көрсетті. Барын салды. Тіпті соңғыс, яғни бір 12 секунд уақыт қалғанда кем құрамда қалған еді Бейбарыс ойыншылары, бірақ қорғаныста бүгін өте сауатты ойнады және жеңісті осылайша қарсыластан 2-3 есебімен жеңіске жетті. Және қорытынды статистика, назарларыңызда қақпаға салған соққылар 45-26, шайбаға талас 24-30, бір рет артық құрамда гол соғылды және айып уақыты 6-13. Ал қорытынды есеп 2-3, Бейбарыс жеңіске жетті.